Армардақ тағайын, бүгінгі күндеріңіз қызықты жаңалықтар мен тосын сыйларға толы болсын. Қайырлы таң, қадірменді көрермендер. Бастаған істеріңіз оң нәтижесін беріп, күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Біз сіздермен жағымды жаңалықтар мен кәдеге асар пайдалы кеңестермен бөлісетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Есбол, таңертеңгі ұйқыдан тұрғанда әсем әуен тыңдау көңіл күйдің күні бойы көтеріңкі болуына септігін тигізеді екен. Ендеше Ақбаян, көрермендеріміздің де көңілін көтеру мақсатында әсем әуен тыңдап алайық. Жалға балаққа хиппи болып клёшал бар кейет биге бару шедік әр апта дискоман болсақ деген ой менен гитара мен Виктор Цой менен Абба бұны емді тыңдау шек сисе кешке билеп Джой менен Таң нұрына шомылып, жаңа күннің құдіретіне бөленген ағайынға қайырлы таң дейміз. Бүгінгі күн тарих, ал ертеңгі күн құпия болашақ. Бүгінгі күн сый. Олай болса қадірменді көрермен күннің тартар сыйы молынан болсын деген ақ тілекпен бүгінгі күннің қысқаша тарихына шолу жасайық.
Бүгін Таиландтың мемлекеттік мейрамы Чакри күні. Чакри династиясының негізін қалаушы Рама біріншінің құрметіне жыл сайын атап өтіледі. 6 сәуірде Оңтүстік Африка Республикасының негізін қалаушылар күні аталып өтіледі. Осыдан 12 жыл бұрын Air Astana авиакомпаниясы Алматы-Қарағанды Алматы бағыты бойынша тікелей рейс ашты. Ал 13 жыл бұрын Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы студенттері түсірген «Екі кішкентай шұжық» атты балалар фильмі Фридрих Вильхем Мюрнау атындағы жүлдені жеңіп алды. Бұдан 7 жыл бұрын Алматыда Кенесары қоғамдық қоры мен режиссер Марат Қоңыров 5 сәуірден бастап қысқа метражды Кенесары хан деректі фильмін түсіруге кірісті. Бұдан 2 жыл бұрын Нұрлы жол экономикалық саясат аясында Каспийдегі құрық портында паром кешенінің құрылысы басталды. Ал 122 жыл бұрын сәуірдің 6-сы мен 15-сі аралығында Афинада олимпиада ойындары тұңғыш рет өткізілді. Бұдан 122 жыл бұрын Афинада бірінші жазғы олимпиада ойындарының ашылуы өтті. Осыдан 208 жыл бұрын ағылшын натуралисі, аквариум өнертапқышы Филипп Генри Госсе дүниеге келді. Ал 114 жыл бұрын автомобиль конструкторы, Volkswagen қораптарының дизайнері Эрвин Каменда дүниеге келді. Ақбаян, дәл қазір біздің қонақжай студиямызға құрметті меймандарымыз да келіп жеткен. Ендеше меймандарымызды көп күттірмей сұхбатымызды бастайық. Ес, бұл сөзіңнің жаны бар. Қадірменді көрермен, біз бағдарламаны қонақжай студияда жалғастыратын боламыз. Құрметті телекөрермен, біз бағдарламамызды одан әрі қарай қонақжай студияда жалғастыратын боламыз. Мінекей меймандарымыз да келіп жетті. Таныстыра өтейін. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің бас маманы Алекешев Мирас және Көкшетау техникалық институтының 4-ші курсанты Кенжеғали Еламан бүгін бізде студияда қонақта. Қош келдіңіздер. Таң көңілгерлеріңіз қалай? Керемет, жақсы. Тамаша. Енді уақытымыз тығыз, сондықтан бірден сұхбатымызға кірсек. Тілсіз жаудың алдын алу барысында қандай шаралар атқарылып жатыр? Бүгінгі таңда облыс аумағында осы өрт қауіпсіздігінің алдын алу және осыларды профилактикалық түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда тексеру графигіне байланысты 2018 жылдың 1-ші шартына байланысты манағы бақылаудағы объектілер, яғни оның ішінде сауда объектілері мен білім беру мекемелері қазіргі таңда тексеру жүргізуде. Қазір осы сәуір мамыр айларының аралығында және облыс аумағындағы тұрғындардың, яғни қала, облыс халықтарының назарына түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Халықтың түсінігі толық 100% деп айтуға әлі жеткіліксіз, себебі осы облыс аумағында орын алып жатқан тұрғын өрттердің көбісі тұрғын үй секторларында кездесіп жатады. Яғни орын алған тұрғын үй секторында өрттердің көбісі өрт қауіпсіз ережелерінің бұзуынан, мана пештерді дұрыс пайдаланбауынан, газ, электр құрылғыларын қараусыз қалдыруынан, сонымен қатар балалардың отпен ойнауы деген сияқты осындай себептерден тұрғын үйлердегі өрттердің орын алып жатады. Бұл дегеніңіз манағы жергілікті халықтың өрт қауіпсіздігіне және талаптарының толыққанды орындамауы болып табылады. Статистикаға сүйенетін болсақ, өткен жылдың осы 1-ші 90 мен биылғы жылдың 1-ші 90-ын салыстыратын болсақ, өрттің шығын көлемі де, өрттің саны да аз деп айтуға болады. Енді көп адам ойлайтын болар, көбісі мына жақында ғана болған жан түршігерлік оқиғадан кейін ғана мына барлығы күшейтілді деп ойлайтын шығар. Сіздің пікіріңіз қалай? Негізі осы департаменттің құрылымдық және ведомстволық бағынысты бөлімшенің қызметімен осы бақылаудағы объектілер, яғни білім беру мекемелері, аурухана мекемелері, денсаулық сақтау мекемелері және сауда ойын сауық орталықтары барлығы бақылауда. Жоспар бойынша 1-2 90 бойынша тексеріледі. Олар жыл сайын тексеріс барысында мекеме басшысына мана тексеріс нәтижесі туралы акт ұсынылады, яғни бұзушылық анықталған жағдайда. Сонымен қатар әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 413 бабының 1-ші тармағы бойынша әкімшілік хаттама толтырылып, мана орын алған бұзушылықтарды қалпына келтіру ұйғарымнамасы беріліп тапсырылады уақытқа дейін. Содан кейін жаңағы ұйғарымдамадағы уақыты келгеннен кейін бақылаулық тексеріс, яғни қайтадан тексеріліп, ол жерде мана бірінші тексер кезінде орын алған бұзушылықтар орындалмаған жағдайда манағы айтып өткен әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 413 бабының 3-ші тармағы бойынша хаттама толтырылып, сот орындаушыларына әкімшілік сотқа
шұғылданады. Яғни адам көп шоғырланған жерлер үнемі жоспар бойынша бақылауда болады дейсің? Иә, бақылауда. Бұл жерде мына тексеріс барысында тек қана біздің қызметкерлердің тарапынан тексеріп қана қоймай, мына ондағы басшылармен жұмыс істейтін персоналдармен мына түсіндіру жұмыстары, нұсқаулықтар түсіндіру жұмыстары арқылы түсіндіру манағы әңгімелесулер, сұхбаттар манағы жүргізіліп жатады. Ондағы келуші манағы халықтың назарына жадынамалар, өрт қауіпсіздігі тақырыбында дайындалған жадынамалар таратылып жатады. Ондағы орналасқан манағы экрандар арқылы департаментпен дайындалған өрт қауіпсіздігі тақырыбындағы газ, улағыш газдан улану тақырыбындағы манағы видеороликтер, бейнероликтер көрсетілуде. Және бізде қазір қаламызда Орал қаласында Галактика және Сити центр сауда үйлері мен ойын сауық орталықтарында кинотеатрлар бар. Осы үстіміздегі ақпан үстіміздегі ай мына ақпан айында өрт қауіпсіздігі айлығы жарияланған болатын. Сол кезде әрбір кино сеансының алдында мына қысқа метражды дайындалған өрт қауіпсіздігі тақырыбындағы видеороликтер көрсетілді кинотеатрларда. Қазір енді жеке кәсіпкерлік субъектілерді де тексеру жүргізіліп жатыр, иә, білуімізше. Қаншалық деңгейде? Күні кеше 29 наурыз күні Қазақстан Республикасы бас прокуратурасының тапсырмасы бойынша бізге нұсқау келіп түскен болатын. Жеке кәсіпкерлік субъектілері мен объектілеріне тексеріс жүргізу және сауда объектілеріне тексеріс жүргізу. Осы уақытта қазір қарқынды түрде қаламыз емес, бүкіл аудан бойынша, әр ауданда бізде төтенше, иә, облыс аумағында төтенше жағдайлар бөлімдері орналасқан, әр аудан орталықтарында сонда қызметкерлердің күшімен осы бағыттағы жұмыстар қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. Бұл жаңағы жүргізіліп жатқан жұмыстың қорытындысы манағы жергілікті атқарушы органдарына және прокуратура органдарына не болмаса манағы өзіміздің төтенше жағдайлар комитетіне барлығы жолданады. Ақпарат толыққанды жүргізген жұмыстар туралы алдағы уақытта. Өрттен сақтануда адамдар қандай жұмыстарды өз бетімен атқарған жөн? Мысалы алатын болсақ, жеке тұрғын үй секторында көбіне жаңа айтып өткен адамдардың өзінің салғырттығынан дедік. Газ пештерін қалыпты жағдайға келтіру, манағы жылыту маусым басталған кезде тексеріп, иә, газ мекемелерін шақыртып, манағыдай құрылғылардың газ құрылғыларын тексерістен өткізіп, және электр сымдарын манағы электрик дейміз ғой, соларды шақырып, оларға тексерту деген сияқты. Және де осы көз алдымызда жүрген кішкентай балаларға манағы пештерді қосуды, газ құрылғыларды қосуды тапсырмауды және күнделікті балалардың назарына оттың өте қауіпті екенін айтып отыру, ескертіп отыру осы мақсаттағы жұмыстардың өзі біршама көмектеседі, яғни ата-аналардың тарапынан. Және мекемелерге келетін болсақ, және мекеме басшылары да манағы өрт қауіпсіздігі талаптарын жылда тексерістен өткен кездегі анықтаған бұзушылықтарды қалпына келтіріп уақытында толыққанды осы уақытта жұмыстар жүргізіліп жатса, бұндай мәселелер, бұндай оқиғалар болмауы. Енді табиғи апаттың барлығы дерлік қауіпті. Соның ішінде қазір енді елімізде су тасқыны да орын алып жатыр кей аймақтарда. Немесе өрт жөнінде осы жалпы қандай кезде өрт көбейеді? Қазіргі таңда облыс бойынша, тек қана облыс емес, республика бойынша су тасқыны маңызды мәселе болып тұр. Біздің облысымызда осы бағытта да көптеген жұмыстар күні-түні атқарып жатыр. Интернет ресурстар арқылы да атқарып жатқан жұмыстар туралы барлығы жариялануда. Және де осы сәуір айының 15-нен кейін өрт қауіпті кезең басталады. Ол дегеніңіз жаз мезгіліндегі дала өрттерінің, орман өрттерінің біздің соның алдын алу мақсатында жұмыстар қазіргі таңда департаментпен дала орман өрттерінің алдын алу бойынша жоспар жасалып, облыстық әкімдікке бекітілу үшін жолданды. Бұл дегеніңіз манағы әлі басталмай жатып, бұл жұмыстардың уже алдын алу жұмыстары, жоспар бекітілу уже бізде басталып кетті осы бағытта жұмыстар. Ол жоспарда манағы бүкіл іс-шаралар
бекітілген, көрсетілген, манағы рейд жұмыстары бар, түсіндіру жұмыстары бар, тағы да басқа, манағы жол жиектерінде, орман жиектеріне жырту жұмыстары деген сияқты көп деген мәселе қарастырылған. Ол жерде тек департаменттің өзі немесе құрылымдық бөлімшелер ғана емес, бүкіл облыс аумағында мекемелер барлығы кірістірілген. Жалпы бұл салаға қызығушылық танытқан жас мамандар жылдан жылға көбейіп келе ме, әлде қалай? Жылдан жылға көбейіп кетір, иә. Шынымен де бұрын осыдан 7-8 жыл бұрын жыл сайын 3-4 маманнан келетін болса, қазіргі таңда 10 кем дегенде. Біздің өңірден, иә? Біздің өңірден, облыс бойынша. Сол оқу орнын 10 кемінде 10 адамнан бітіріп келіп жатыр жас мамандар. Ары қарай енді Еламан мырзамен сұхбатымызды жалғастырайық. Курсанттардың жағдайы қалай? Жақсы деп айтуға болады. Енді сіздерге қойылар басты талапты тізбектеп берсеңіз. Мен Көкшетау техникалық университетінде оқып жатырмын. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінде өзімнің өндірістік және дипломалды тәжірибемді өтуден. Осында сол оқу орнына түсетін үміткерлерге айтатыным, яғни физикалық тұрғыдан жақсы болу керек, оқу үлгерімі жақсы болу керек, яғни оған қабылданатын мектептен кейін түсуге болады, және де колледж оқып жүрген оқушыларға, әскерден келген 25 жасқа дейінгі азаматтарға түсуге болады. Ал өзіңізде қызығушылық қайдан пайда болды бұл салаға? Мен бұл салаға қызығушылығым, яғни кішкентай жасымнан бастап сол осы салаға қызыққан, құтқарушы болып адамдарды құтқарған бала кезімнен арманым болған. Еламан мырза, енді қазіргі таңда оқушылардың, жастардың арасында осы салаға барам деуші қызығушылықтары көп пе? Қазіргі таңда осы салаға барушылардың, яғни жылдан жылға саны артуда. Яғни ол жерде барлық жағдай жасалған деп айтуға болады. Яғни жататын жеріміз казармалық жағдайда жасалған. Жататын жеріміз тегін, яғни оның ішінде тамақ, киім барлығы тегін болып есептеледі. Яғни 3 жыл казармалық жағдайда жатамыз, 1 жыл тұрғын үйде, яғни қалалық жерде жатамыз. Осындай келем деушілерге, яғни есігіміз ашық. Жалпы осы сала маманына қажетті қасиет өз бойыңызда бар деп ойлайсыз ба? Қандай қасиет керек? Яғни ең біріншіден осы институтты оқып бітіру үшін, яғни шыдамдылық қасиеті керек деп ойлаймын. Сол барлығына шыдап шықса, ары қарай жұмыс істеу де барлығы оңай болады деп есептеймін. Енді жас маманнан біздің көрермендерімізге таңғы тілек болса? Құрметті қала тұрғындары, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Мирас мырза, енді өзіңізден көрермендерге таңғы тілек болса? Құрметті облыс және қала тұрғындары, бүгінгі жоспарлағаныңыз сәтті өтсін. Сонымен қатар өрт қауіпсіздік ережелерімен қатаң сақтап жүрейік. Қайғылы жағдайлар орын алмасын сіздердің отбасыларыңызда. Рахмет. Мирас мырза, Еламан мырза, келгендеріңізге мында бір алғыс айтамыз. Елімізде төтенше жағдай орын алмасын, өңірімізде. Жалпы барлығымыз аман болайық. Аман болайық. Еламан мырза, білікті жас маман атаныңызға тілектеспіз. Төтенше жағдайлар, апатты жағдайлар аз болсын. Рахмет. Рахмет, сау болыңыз. Ақпаян, көлік жүргізіп жүрген аруларға қызығасың ба? Яйыс бол, әрине қызығам, бірақ темір тұлпарды тізгіндей алмағандықтан кейде қорқатыным бар. Ақпаян, осы орайда айтпағым, алдағы бейне үзігіміз көлік жүргізушілеріне арналады, ер адамдарға да, нәзік жандыларға да пайдасы мол деп есептеймін. Назарларыңыз бізде болсын. Қайырлы таң, қымбатты телекөрермендер, армысыздар. Арнамызға енді ғана қосылған көрермен болса, күндеріңіз сәтті өтсін. Біздің кезекті пайдалы кеңесіміздің айдары бұл жолы ер азаматтарға қатысты болмақ. Өздеріңіз көргендей, біз қазір темір тұлпар ішіндеміз, яғни темір тұлпарды тізгіндеген көлік иелері қандай қателіктерге бой алдырып жүр, немесе көлікті жүргізу барысында қандай жағдайларды ескерген дұрыс, осы жөнінде біз ақпаратты тарататын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ендеше көлік пен көлік иелері туралы көптеген ақпаратты бізге Аққайыр есімді маман толыққанды құлақтандыратын болады. Бізбен бірге болыңыздар. Ішке көлік кірді, жол жүргізушілер. Ең бастысы, мысалы, жолда жүргенде әлгі мына 10-40 болу керек. Любой жағдайда, мысалы, провод бірдеңе, мысалы, өртенетін болса, бірінші очередь аккумуляторды айыру үшін 10-40 болу керек.
Ата көбінде мысалы кейбір шопырларда мысалы жүргізушілерде де ондай кілтте болмай қалады. Болмайтын да күндері болады. Сондайдан мана машиналар өртеніп атқандар сондайдан болады есірінде. Сосын екінші баллонды кілттер болады. Негізі мынандай болса мынандай не құрал болған жақсы бір дипломат. Бұның ішінде бүкіл керек нәрселері де бар. Техника болғасын өзі арнайы болу керек. Болуға тиіс. Жолда жүргесін оның бәрі де керек қой. Бұлар атаулары дегенде мысалы трешотка. Сосын бұл трешотка мысалы бір нәрселерді ағытайын дегенде ол екі бағытта да мысалы ағыту, екі қатайтуында бар бұлардың. Енді в основном керек кілттері осылар. Енді көбінесе қолданатын бана 13 кілттері, сосын 10-шы кілт. Сосын енді 17 ғой головкалар. Дөңгелек жарылғанымыз жағдайда. Ақбаян, тамақтану мәдениеті дегеніміз бұл бір қалыпты тамақтану, яғни белгілі бір мөлшерде ішіп жей білу дейді диетологтар. Иә, өте орында айтылған. Еспол, білесің бе, біздің аспаздардың дайындаған дәмі тілі үйірер тағамға тамсанбау мүмкін емес. Келесі кезек ас үй ханымдарына арналады. I'll never forget the moment we kissed the night of the hayride. The way that we hugged to try to keep warm while taking the sleigh ride. Magic moments, memories we've been sharing. Magic moments, when two hearts are caring. Time can't erase the memory of these magic moments filled with love. The telephone call that tied up the line for hours and hours. The Saturday dance, I got up the nerve to send you some flowers. Magic moments, memories we've been sharing. Magic moments, when two hearts are caring. Time can't erase the ең ұлы ұстаз демекші, жақында шаһарымыздағы кітапханалардың бірінде тағылымды шара өтті. Яқбаян, соңғы кездері кітап оқырмандары азайып бара жатыр деген дабыл қағады мамандар. Ендеше сіз кітап оқисыз ба? Алдағы бейнеүзікті бірге тамашалайық. Сәуірдің 1-нен 6-шы жұлдызына дейін Жұбан Молдағалиев атындағы кітапханада жас буынды кітапқа баулу және оқу арқылы өмірден өз орындарын табуға арналған тағылымды шара ұйымдастырылды. Мұндай мағыналы да мазмұнды жиынның өтуіне халықаралық кітап оқу күні себеп болыпты. Жасыратыны жоқ, қазіргі таңда кітапхана кезіп, ертегі кітабын іздеген балаларды көрмейтін болдық дейді шараны ұйымдастырушылар. Жалпы біздің деген балаларды деген тек өздік оқырман деп алмаймыз. Жыл сайын осылай біздер деген олардың оқыған кітаптарын, қанша кітап оқыды, соларды сараптап тізімдеп, соның ішіндегі ең үздіктерін, ең кітапты көп оқыған оқырмандарды осы алып соларды марапаттаймыз. Қаланың әр мектебінен шақырылған білімпаз балдырғандар үшін арнайы дайындалған мерекелік концертте театр әртісі Ербол Есендосов пен самбыдан әлемнің 4 түркін чемпионы Ерболат Байбатырып тілектерін жолдап кітаппен дос болуға шақырды. Ал оқушылардың оқулыққа дегенде ойлары тіптен өзгерек. Я очень люблю читать книги, мне очень нравится. Маған көп жағдайда фантастикалық бағыттағы кітаптар ұнайды. Сыныбымда балалар көп кітап оқиды деп айта алмаймын. Бізге кітап оқудың пайдасы туралы үнемі мұғаліміз айтып отырады. Күніне жарты сағат кітап оқу ой-сананы дамытуға көмектеседі.
Бұл шара 10 күн бойы жалғасатын болғандықтан мектеп оқушылары Жұбан Молдағалиев атындағы кітапхана келіп, өздері қызықтырған оқулықтарды алып, оқуына мүмкіндік жасалған. Ақпаян, көктем мезгілі бұл арулардың өздеріне уақытты көп жұмсайтын мезгілі деген ақпарат бар. Яғни бұл мезгілде арулар сұлулана түседі, және көктем мезгілінің басты сәндік аксессуарларының бірі бұл көзілдірік. Ендеше келесі пайдалы үзік сіздер үшін. Көктемде кішкене уақытқа ғана көрінген күннің өзіне балаша қуанамыз. Күн жылынғанын асыға күтеміз. Сөйте тұра, көзге шағылысқан күннен қорқайтын көзәйнек іздеп дал боламыз. Оның өзіндік себебі бар. Өйткені қазіргі таңда ол өзінің тікелей функциясынан гөрі сән бұйымы ретінде жиі қолданылады. Жұлдыздар өмірі үлгі болған заманда олар қандай көзәйнек кисе, сол трендке айналатын болады. Осы көктемде көзәйнектің неше түрлі нұсқалары сәнге айналған. Мысалы, Матрица фильміндегі Тринти немесе Бригада сериалындағы бас кейіпкер Саша Белый стиліндегі бұйымдар, Беланчега, Эмилио Пуччи мен Карегс топтамалары бой көтерсе, осы стилге қарама-қарсы, яғни беттің жартысын алып тұратын үлкен көзәйнектер. Миу Мискерті топтамасындағы ретро жиекті көзәйнек үлгісі. Бұл бұйым басқа аксессуарда емес, оның үйлесімді нұсқасын таңдау үшін біраз әбігерге түге тура келеді. Егер сіздің бетіңіздің формасы кішкентай болса, ойланбай-ақ жіңішке көзәйнек таңдай берсеңіз болады. Ал бет формаңыз стандартты қалыптан сәл үлкендеу жағдайда, үлкен әйнекті көзілдіріктер таққаныңыз дұрыс болады. Жылды жарамалға сүйенсек, бүгінгі күн торпақтар үшін өте сәтті болмақ. Ақпаян, және шығыс күнтізбесі бойынша жасалған жұлдыз жорамалдағы пайымдаулар бұл адамның қабылдауына байланысты екен. Олай болса, құрметті көрермен, бүгінгі күнге жұлдыздар қандай болжам жасады екен, бірге білейік. Тоқта, біріншіден көңіліңізді түсірмеңіз, екіншіден жаныңызға жақын іспен айналсыңыз. Үшіншіден сізді кез келген жағдайда қолдайтын, көмектесетін адам іздеңіз. Күннің басында жұмыста қиындықтар туып, біраз қиналуыңыз мүмкін. Торпақ, олардың өмірі қызыққа толы. Я, рас айтам, жүрген жерлерінде тек күлкі мен мейірімділік қатар жүре. Айналасындағы адамдардың бәріне сондай сүйкімді болып көріне. Ұнамды қылықтары өте көп. Осы жолыңыздан таймаңыз. Егіздер, бүгінгі күн сіз үшін өте ауыр болмақ. Сіздің бойыңыздағы күш-қуатты тиімді пайдалана алмағаныңыздың арқасында қиындықтарға тап боласыз. Кей адамдар аяғыңыздан шалып, жеке өміріңіздің жақсаруына кедергі келтіруі мүмкін, қырағы болыңыз. Шаян, шаяндар басы бос сияқты, бірақ жалғыз емес, іздеп жүрген секілді, бірақ белсенді емес, тапқан сияқты, бірақ бірге емес. Бірақ қазір шаяндар бір жағынан басқа нәрселерді уайымдап жүрген сияқты, кейде қуанышты, кейде мұңға батып кетеді. Арыстан, түсінігі мол әрі сезімтал келген арыстандарға ертеңгі күн сәтті болмақ. Көптен бергі аңсаған арманыңызға аз уақытта жететін боласыз. Дегенмен өз бойыңыздағы қасиетіңізді жоғалтпаңыз. Айналаңыздағы достарыңыз саған қолдау көрсетеді. Бекеш, кинодағыдай өмір сүргіңіз келе ме? Ендеше барлық ісіңізде пысық болыңыз, көп шашыла бермеңіз. Ақшаға келгенде қаттырақ болыңыз. Сүйгеніңізге көп көңіл бөліңіз. Ол қазір өзін жалғыз сезініп жүр, қолдау көрсетіңіз. Таразы, таразылар үшін күту қиын болатын шығар, бірақ сол күткен уақыттарыңыз секке кетпейтінін ұмытпаңыздар. Бақыт оңай жолмен келмейді деген бар, осы естеріңізде болсын. Күтіңіздер, күтіңіздер, күтіңіздер. Саршаян, ол көңілді, тартымды және адамдарға ақыл айтқанды жаны сүйет. Әдемі заттарға жаны құмар, өнерге әуес және талғамы жоғары. Оның жүрегін бағындыру үшін әдемі киініп, басқалардың назарын өзіңізге аудара алатындай жарқын да көрнекті болуға тиіссіз. Мерген, егер өміріңізде көптеген қиындықтар туып жатса, оған бола уайымдамаңыз. Тағдыр сізді сынағысы келген болар. Өзіңіз де жақсы білесіз, бақыт ешқашан оңай жолмен келмейді. Бақытты болатын адам барлық қиындықтарға қарсы тұра білу керек. Тауышқы, күн басында көптеген сынақтарға ұшырауыңыз ғажап емес. Орналатын кейбір жағдайлар сіздің моральдық жағдайыңызды дұрыстауға мүмкіндік береді. Осы күннің ортасында жұбайыңызға деген іңкәрлігіңіз күшейеді. Жұлдыздар осы уақытта өз отбасыңызбен қызықты, көрнекті жерлерге баруға кеңес береді. Су құйғыш, бүгін сіздерге қызықты және тиімді бастамаларға толы күн болмақ. Айналасындағы адамдарды да дара талантымен таң қалдырып, қошеметке ие болуы ықтимал. Оған қоса мол қаражатқа ие болуыңыз мүмкін. Кешкісіне ең керемет қызықты кеш болуы әбден мүмкін. Балықтар, ешкім мазаламағанын жөн көресіз. Мүмкін осылайша ой жинақтағыңыз келетін шығар. Жан дүниеңіз өз аңсаған тәуелсіздікке қол жеткізеді. Ал күннің екінші бөлігінде өзіңізді жақсы сезінесіз. Достарыңызбен бас қосып, керемет кеш өткізесіз. Құрметті телекөрермен, қайырлы таң ақпаратты сазды бағдарламасына берілген эфир уақыты осымен тәмам. Біз өздеріңізбен келесі жүздескенше аман сау болыңыздар деп қоштасамыз. Берекелі шуақты күндерде жолыққан шақадырменді көрермен біздің бағдарламаның барлық санын ТДК 42 арнасының ресми сайтынан тамашалай аласыздар.